Барлығыңызға қайырлы күн достар, сіздермен бір жасағаннан шығатын кекстің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен құрғақ таза ыдысымызға 3 жұмыртқа мен қантты салып үлпілдек масса болғанша шамамен 3-4 минут миксермен араластыратын боламыз. Содан соң еріп тұрған сары майды салып араластырып, оның үстіне ұнға қобыздатқышты салып араластырып, массамызға аз-аздан бөліп салып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Біздегі масса кішкене қою болады. Қою болған сәтте біз сол дайын болған массамыздың үстінен ең соңынан жылы сүтті құйып, жақсылап араластырып, қызып тұрған пешімізде 140 градуста 35-40 минутта пісіріп аламыз. Біз массамызды үйде бар кез келген ыдысымызға астына пергамент төсеп пісіріп алсаңыздар болады. Бізде осындай өте жұмсақ үлпілдек кексіміз дайын. Кексімізді беті қызарғанша ұстасаңыздар болады. Енді осыны кесіп үстіне қоюлатылған сүт немесе үйде бар кез келген джем, қаймақ немесе үйде бар вареньені қосып дастарханға ұсынсаңыздар болады. Жасап көріңіздер, сіздерге ас болсын.